1400-ден астам инвестициялық келісім, 37 мыңнан астам жұмыс орны. Бұл сыртқы істер министрлігі инвестиция комитетінің 18 жылда қол жеткізген жетістігі. Бұл туралы үкімет басшысының төрағалығымен өткен инвестициялық штаб отырысында айтылды. Жалпы инвестициялық келісім шарттар аясында 2 триллион 200 миллиард теңгенің инвестициясы құйылған. Қаржының біраз бөлігіне білім беру, денсаулық сақтау, қонақ үй қызметі, жолаушы тасымалының нысандары салынды. Отырыста мемлекеттік грант түрінде жер телімдерін беру мәселесі де қаралды. Заттық гранттарды әкімдіктер Ауыл шаруашылығы министрлігінің жер ресурстарын басқару комитетімен келісе отырып бөледі. Дегенмен телімдерді берудегі құқық қолдану тәжірибесін жетілдіру керек. Әлихан Смайылов жауапты мемлекеттік органдарға нормативті құқықтық актілерді зерделеуді тапсырды.